Алтимиде кейбір сайлаушылар өздерін тізімнен таппай қалды. Тіпті кейбір тұрғындарды сайлау комиссиясының мүшелері басқа сайлау учаскелеріне жіберіп біраз әуреге салған. Сабылған сайлаушылармен тілдеспек болған тілшілерге комиссия мүшелері кедергі келтірсе, енді бір сайлау учаскесінің төрайымы 31-ші арна тілшісі Динара Қалиевадан ПТР-тест талап етіп түсірілімге кіргізбей қойған. Четыре документа я должна требовать. Удостоверение личности, удостоверяющееся. Это выключи. Я тебе не разрешал еще включать себе. Показывай. Удостоверение личности. Удостоверение вашего СМИ, откуда вы пришли. Содангин, устав, выписка из устава. Правильно я говорю? И с какой целью вы пришли? Вы должны были показать мне. И плюс ПЦР. Мы четыре документа просим. 31-ші арнаның Семей қаласындағы тілшісімен дауыс беру орнына кіру үшін ПТР-тест талап еткен 1171-ші сайлау учаскесінің төрайымы Әсем Жақбекова. Дауыс көтере сөйлеген комиссия мүшесі тіпті тілшіні алып кету үшін полиция қызметкерінде шақырған. Айта кету керек, тілшінің құжаттары түгел болған, ал еліміз бойынша журналистерден ПТР талап етілмейтіні анық айтылған болатын. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро ақиқатын айтайық.